Таза қала акциясын женгпаздар анықталды. Ауқымды шара шахармызда 2012 жылдан бастап өткізіліп келеді. 9 жыл бойы бүкіл қала бойынша женгпаздар анықталып келсе, бұйылдан бастап әр ауданың үміткерлері жеке-жеке номинациялар бойынша қаржылай сыйлықпен марапатталады. Шымкент қаласындағы ішкі саясат және жастар ісі жөніндегі басқарманың ұйытқы болуымен таза қала акциясы биыл 10-ші рет ұйымдастырылып отыр. 21 маусымнан бастау алған шараның нәтижелері күні кеше комиссия отырысында белгілі болды. Дәстүрлі конкурс қала тазалығын сақтап, қоршаған ортаны абаттандыруға үндейді. Биыл акцияның өзіндік бір ерекшелігі сол. 5 номинацияның үздіктері шаһарымыздағы 4 аудан бойынша анықталады. 10 жылдан бері осы акция қатысып келіп жатыр. Жыл сайын саны өседі. Өткен жылы 1120 адам қатысқан. Оның ішінде 96-сы өзінің призын алды. Жыл сайын өтетін акция. Осы жылы енді саны қысқарады. Приз алатындардың ол 5 номинацияда 1-ші, 2-ші, 3-ші орыннан 4 район болатын болса, 36 орын болады. То есть бір номинация бойынша бір районда бөлек өзінің победителі болады. 1-ші, 2-ші, 3-ші орын. Мысалы, Абайский районында бөлек ол өтеді, Әл-Фарабиде бөлек, Еңбекшіде бөлек, Қаратауда бөлек. Мақсаты ол қаламызды бір жағынан тұрғындарға сүйіп үйрету, жас өсіп келе жатқан балдарымызға соны ары қарай жалғастыру. И біздің президент айтқан программасы бойынша көгейттіру. Ол міндетті түрде өткен жылы 2021-де 2000 тал егілді. Азаматтық альянспен тапсыру беруші и 4 районның арасында өткен акция болды. Комиссия құрамында басқарма өкілдері мен азаматтық альянстың мүшелері қаладағы 4 ауданның қызметкерлері болды. Дегенмен әр ауданның өкілі өз аймағы үміткерлерінің жұмысын бағалауға қатыстырылмады. Әділдікпен ашықтықты ту еткен акция 5 номинация бойынша өткізілді. Олар үздік аула, көше, үй, аула тазалаушы және тұрғын алап. Әр тұрғын, қала тұрғыны жаңа осы акцияға, жобаға қатысу болады. Ал енді әр район да өзінің топтары жұмыс тобы жұмыс істейді. Ай сайын тексеріп отырады қай жаңағы жоба алған тұрғындардың ауласын жұмыстарын тексеріп, олар өздерінің номинанттарын алып біздерге жібереді бүгін. Енді біз сол әр ауданнан 3 номинантты алып, 1-ші орын, 2-ші орын, 3-ші орын номинанттарды ашықта тауып, соларға енді призер есебінде бүгін анықтауымыз керек. Дәстүрлі түрде өткізіліп келе жатқан акцияға мемлекет тарапынан 4 миллион 300 мың теңге қаржы бөлінген. Осыған дейін сыйлықтар зат түрінде берілген болса, бұл жолы жеңімпаздарға сый қаржылай түрде беріледі. Марапаттау қазан айының соңында өтеді. Индира Есентай, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.